Кейінгі уақытта балалардың суға кетуі жиілеуде. Қайғылы оқиғалардың алдын алу мақсатында жас құтқарушылар жарысы ұйымдастырылды. Сайыс Теміртау қалалық факел балалар лагерінде облыстық төтенше жағдайлар департаментінің қолдауымен өткізілді. Жарысқа қатысушылар төтенше жағдай қызметінің қаншалықты білетіндерін сайыс барысында көрсетті. Сайыста Теміртау қалалық факел лагерінің балалары Бұқаржа ауданы Токарев орта мектебі, Абай аудандық 10-ші гимназия және Қарағанды қалалық 4-ші мектебінің оқушылары 4 команда сайысты. Жалпы 60-қа тарта жасөспірім қатысты. Бұған дейін жас құтқарушылар сайысы аудан қалалық деңгейде өткізілген. Теміртау қалалық жасөспірімдер командасы Белоруссиядағы жас құтқарушылар додасында 3-ші орынды иеленген. Мен факелге 2-ші рет келдім. Мына жерде жарыс ұйымның спасатель болыпты. Біз көп дайындалдық. Бәрі қиын болды. Но біз тедік, бәрі жақсы. Сайыс 6 бөлімге бөлініп, төтенше жағдай департаментінің қолдауымен алғаш рет облыстық деңгейде ұйымдастырылды. Онда командалар оқыс жағдайға ұшыраған адамды тиісті орынға денсаулығына зақым келтірмей жеткізу, алғашқы медициналық көмек көрсету, техникалық апаттан, өрттен, судан құтқару бойынша жарысты. Шараға 52-859 әскери құтқару бөлімінің құрал жабдықтары қолданылды. Бұл сайыс балалардың төтенше жағдайдағы білімдерін арттырып және болашақ мамандарды дайындауға да септігін тигізбек. Біздің мақсатымыз балалардың өздерінің дайындықтары болу керек. Әр түрлі жағдайлардан төтенше жағдайлар болып қалама сол уақытта қалай өздері осы білген, үйренген қолдануға және одан кейін жаңағы біздің органдарға кіргісі жұмысқа тұрғысы келетіндер әрі қарай оқуын бітіріп біздің жұмыстарға кіріп орналасуға болады деп айтамын. Облыстық додаға қатысушылар аудан қалаларда жеңімпаз болып іріктелген балалар. Сайыста 3 орын белгіленген. Жарыста Бұқар Жырау ауданы теміртаулық факел командалары 1-ші орынды иеленді. Жеңімпаздарға кубок пен дипломдар және естелік сыйлықтар тапсырылды. Төтеншеліктердің айтуынша жас құтқарушылар сайысының аясы алдағы уақытта кеңейтіле түспек. Жаңабек Нарып, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.